саламатсыздар ма студенттер мен шиелі индустриалды аграрлық колледжінің алғаш әскери дайындық пәні мұғалімі бекжаппаров рамазан бүгінгі сабақтың тақырыбы жауынгердің ұрыстағы іс әрекеті жеңіске жету жеке жауынгердің бөлімшелердің танк және машиналар экипаждардың зеңбіректер мен мина атқыштар есеп тобының және тағы басқа қатысқимылына байланысты болады жауды жеңу үшін әрбір жауынгер өз қаруы мен ұрыс техникасын жетік біліп оларды ұрыс шеберлікпен қолданып қарсыластың түрі күші мен ұрыс машинасын неғұрлым көп жою керек бөлімшенің жорықтық реті ұрыстық рет бөлімшенің ұрыс жүргізу үшін түзілуі тізбектегі сарбаздардың арасындағы аралық алты сегіз метр орналасқан жеріне байланысты жұм бтерді шабуылдау кезінде мотоатқыштар бөлімше зотының ұрыс желісінде машиналар арасындағы аралық 100 метрге дейінгі аралықпен шабуылдайды қазіргі заманғы жалпы әскерлік ұрыс оған қатысушы әскерлердің барлығының бірлескен күш жігерімен танктер жұм птр артиллерия әуе шабуылына қорғаныс құралдары ұшақтар тікұшақтар және басқа да ұрыстық техникамен қару қолданып жүргізіледі алдарыңызда байқап тұрғанымыздай жер бауырлай жылжу ең бірінші а вариантында жер бауырлай еңбектеу екінші жартылай төрт табандап еңбектеу одан кейін б варианты бүйірлей жатып еңбектеу іші суретте байқап отқандарыңыздай бауды қолданбай жүріп келе жатып ату тәсілдері ал он үшінші а вариантында дүмді бүйірге құсып яғни бауды пайдаланбай ату ал ә вариантында дүмді бүйірге құсып бауды қолдана отырып ату жауынгер ұрыста қатардан шығып қалған жолдасының орнын ауыстыру үшін аралас әскери мамандықты игеріп взводтың бөлімшенің жауынгерлік міндетін және өз міндетін ұрыста бақылау жүргізу білуге қарсыласты танкілерін басқа да сауытталған машиналар мен танкіге қарсы құралдарын жауынгерлік мүмкіндіктерін олардың әлсіз және күшті тұстарын жақсы білуге тиіс жауынгер ұрыста командирді қорғауға және күзетуге командирдің рұқсатынсыз өз орнын тастап кетпеуге қарсыласты қолда бар құралдармен жоюға міндетті жауынгер жаяу ретпен қимылдаған уақытта жеделдетілген адым жүгіре өту немесе жер бауырлай қозғалу әдісімен жылжиды жауынгер қарсыластың бақылауынан таса және оның атысты жетпейтін жерлерден жедел адыммен немесе жүгіріп өтеді бөгеттерден ұрыс барысында тоқтаусыз шабуыл екпенін немесе қозғалыс жылдамдығын төмендетпей қарсылас күтпеген жерлерден өте аса маңызды бұл кезде жоғарғы қырағылық көрсету қажет өйткені бөгеттер миналанған немесе қарсыластың тасалануы мүмкін миналар және фугастарды бүркеніштерді ашу бойынша немесе қармағыштармен мина іздеу